Жақсы келін қызыңдай, жақсы күйеу ұлыңдай. Төркіні тентек келіннің тілі ұзын, төркіні момын келіннің жібі ұзын. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын. Келіннің сөзі кетпендей, баланың сөзі батпандай. Келіннің аяғынан, қойшының таяғынан. Келін жақсы болса, үйіңе көп кісі келеді, келін жаман болса, келген кісі кеткісі келеді. Әдепті келін ауылдың көркі. Ұрысқақ болса, ұлың жау, керіскек болса, келін жау. Отқа келген келіннің 30 ауыз сөзі бар. Келін, келін, келін бақ, келмей жатып сөзін бақ. Қызым келіннен ғибрат алып өседі, ұлым елімнен ғибрат алып өседі. Келінді келін демесең, жақсы болса өз қызың, күйеуді күйеу демесең, жақсы болса өз ұлың. Баланың өзі болғандай, келіннің өзі келгендей. Жақсы енені жаман келін жер қылады, жақсы келін жаман енені ел қылады. Жақсы келін құрдасыңдай болар, жақсы ұлың сырласыңдай болар. Жақсы келін келін, жаман келін өлім. Жақсы келін жақсы жеңгеден кем түспейді. Балаң жаман болса да, келінің жақсы болсын. Әр елден келін келер, әр түрлі ырым етер. Келінің жаман болса, ұлыңнан көр, күйеуің жаман болса, қызыңнан көр. Қатынның шайпау болғаны болмағаны, келіннің шайпау болғаны оңбағаны. Келін қайненесінің топырағынан жаралады. Келіншектің бетін кім бұрын ашса, сол ыстық. Келін кейін отырар болар, көтерілуге бейім отырар болар. Келін болу мүлдем басқа күйгену, танымайтын жаңа ортаға үйрену, еркелікті тік мінезді сындырып, үлкендерге қызмет ету, имену. Келінім қызымдай, күйеуім ұлымдай. Қазақ айтады, қызың жақсы болса бір бақыт, ұлың жақсы болса мың бақыт, келінің жақсы болса шын бақыт. Әдепсіз келінге әдемі киім жараспайды. Әйел үйдегі ырысың, ұл айбарлы қылышың, қыз түздегі өрісің, келін кеңейген тынысың. Жасауы мол келіннің күйеуі жуас келеді. Жақсы ауылға келген келін келін, жаман ауылға келген келін келсап. Қызым саған айтам, келінім сен тыңда. Жіпті иіре алмаған жүн етеді, келінді күте алмаған күң етеді. Әйел үйдің көркі, еркек түздің көркі. Еріншек келіннің етегі жыртық, еркек келіннің
ерні тыртық. Жаман келіннің мінезі қиық келер, сөзі сұйық келер. Әйел қырықшырақты. Төркіні жақын келіннің төсегі жиылмайды. От жақпаған үй қорамен тең, кісі кірмеген үй моламен тең. Ер жігіттің аты жақсы болса бір бақыт, алған жары жақсы болса мың бақыт. Бұлттан шыққан күн ащы, жаман келіннің тілі ащы. Бір үйде екі әйел болса ойран, бір үйде екі сиыр болса айран. Астында атың болса арғымақ не керек, жақсы жарың болса жұмақ не керек. Жақсы жұбай жарым бақыт. Инабатты болса келін, өнегелі болса бала көрікті. Келіннің ақылын жесірінде байқа, баланың ақылын жетімінде байқа. Ерін баққан келін елінде бағады. Жақсы келін үйінің жақсы қылар жаманын, ұшқыр қылар шабанын. Жаман келін жігіттің тайдырады табанын, тар қылады заманын. Жақсы келін теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Әйел адам өмірге келгеннен кейін парызы жар атану, екіншісі бала сүю, ана атану. Әйел алсаң қарап ал ақылдысын, содан болар басқалардан жақын кісің. Ағайынға туысқа қайырласа, дүниеде нағыз сол ғой мақұл күсін. Ерге аю балаға қасқыр болса, ондай келін алғанның күні құрсын.